Черкестің сөйлейміз күнекші болсын байлы радио тыңлаушылар, эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылайымыз «Юреклерді яшайды» деген радио беруімізді. Ноғай арасында «Летчик Асан» деген атты есткен арадем сөз байыслардың егіт яслары ақында баратағанын сол сәт аңлайды. Неге десең, ол сондай да даңқылы, сондай да үрметлі адем болған. Ноғай халқының сыйлы ұлы, Россияның әскершілік ауа күшлерінің полковнигі дипломат, икон халқтан байыс Мұсадың ұлы Асан өз тұқымын, ыруын, айырын басы сау тұрып даңқылаған. Ұзақ көкте ыз қалдырған ұшақлар Асан Байысовты өзіне кішкейінен тартқанлар. Ол өзінің яшауын көкпен байланыслы бойлағын бағалығынан сезгендей болып, тек сол затақында айтып тұратан еді, деп ескеретілер оның туғанлары. Өзін я ұзақтағы самолетлармын, я қанатларын қағып ұшқан құсларма теңлестіріп, летчик бойлақпын деп юықларын сейірге қалдыратан болған. Біз семьяда үш балы, екі яс, бір қыз. Қызымыз мені ке орақшыларға түскен, мен ауылда бебем Москвада яшаған. Кішкелей ол бек кісі өтен еді. Мені бейікке мінмеге, терекке мінме, үйдің басына мінме, көтірі көпке қарап тұратан еді. Сол заманда айтатан еді, көгоршын алатан еді, көгоршынлер көп күшіса, осы үйін өтен еді, мен нейтіп шақпан деп. Сол заманда семьямызды атаманым шарғат толып еткен. О, шыбынларды бек сүйетен еді. Неге барса, шыбынлар қайтып ұшса, сүйтіп сүйін өтен еді. Ашы, сонан оқыды 5-ші класқа. Біз яшадық бастып, но исправныйды. Сонан қиынны заманда, құлығы жоқ заманда, атамыз, анамыз сонда, колхозда құрылып өткен. Біз оннан көшіп келдік, мұнда школға, ауылдың школына бардық. Ол мұнда 5 жыл оқыды. Классный руководитель Райса Кадирне деп, әрі учительница да бар еді, сол деп. 5 жыл оқыдықтан ау мұнда мен беріңізді басқа жерге деп, Карачаевский интернатқа берді ақ. Сонда Карачаевский школа-интернат третий, сонда оқыды. 10 жыл сонда оқып, онда да қызыл дипломын құтылып. Сол жыл мен армиядан кейін жыл оқытылған еді, 73-й отта. Мен оны ұзғарып, Невискеден әкетіп. Невискеден өзі кетті. Біздің бала шағымыз бек қызықлы озған деп айтпа ойлақпан. Атамыз, анамыз балшетендермен алысатан еділер. Көп заманымызды даңғылдай беретәнік. Сүйетәнік ертең-тертеңмен құсылардың ерларын тыңлап, балшымындарын ұшқанын қарама. Әлбетте бек асан сүйетәнік созатыларды, басшымыларды қарып, наларды болып менді үш жақпан деп сүйтетәне еді. Ем, сен білесіме, балшығын ұшса да, әркімді өзінің ұясын табады, деп мені сүйтіп үйретеді. Мен оладан 4 жыл кішкемен, мені көтіре қасында үргістіп, көтіре затқа үйретіп, о мен ярық жұлдызым еді бір. Сон етіп, міне басқа шетенге кіре тұрса, оларға төбелі сөйтілер бір-бірімен деп. Ене соғы шым етіп, сен қайдан білесің, ол басқа шығын бұр десем, мен оны барған ерінен кегешімде артынан барып қарайман деп сөйтет әне. Оннан да, тағы бір себеп бұр, оны лөтчет бөлі ана. Аван қайды емсақ, таңа демеді, бізді қасына жиып, бұлайда қоңғыратаны бар деп бар еді.
соны машина келіп түсіретін еді. Міне оқысаңыз, білімді болсаңыз, міне деп сізді машина келіп түсіретін еді. Мама мен сәл самолетпен келермен деп сөйтті. Сонан созатын о Тираспольда қызметін қылатанды, әвамды сонда әкетіп квартирінде. Мама мен о заманда соталық телефонларда жоқ. Мама мен міне бүгін 12 сәтлерді келіп пен, и оннан алдында звәнет етті квартирге телефонға. Мен сөйлі келіп пен, икон қардашым ұлы Әлбертте бірге барған еді кішкей бала болып барған. Мен саға айтқан борышымды толтырақпам, терезеден балконнан қарарсын деп. Сон айтқан ертіп, самолеттің дауазын есіткенде авам балконға шығып, самолет пансионерге келіп айланып, көрсетіп кеткен. Нетіп, самолеттің несімен қанатларын қағып. Интернатты оқытан, оқып құтылғаннан соң, 10-шы класстан соң науыма тетрадын берді. Су тетрад, орысша айтайын, расскажи мне обо мне, деп язылған. И елдасларының, көтілісінің, өзінің ақынан, Асанның ақынан несі, ненесі язылған сонда. И көтілісті соны любопытный деп язадылар. Сонда мне заманлар кеткенде ойланамын любопытства, ойық любознательность бұлынды. Не десем, орада оның білмейті аңсаты ең өлді. 60-70-ші елларда көплеген яс балалар Юрий Гагариннің, Герман Титовтың, Николай Юминнің еткен егітліклері мен дәуреніп, сол адемлерге ұсамаға мұрат еткенлер. Ама олардың тек бірлері сол қиын елді сайламаға үлгіргенлер. 1973 елда Карачаевстегі интернатты тек беслерге бітіріп, Асан Байысов Харьковтың авиациялық институтына түседі. А оннан бір ел кеткенен соң экзаменлерді етімісілі беріп, Грицевич атлы Харьковтың йоғары аскер авиациялық училищесінің курсанты болады. Харьковтың авиациялық институтына түсті радиотехнический факультетіне. Сонда экзаменлерді берген язық. Последний экзамен сочинение язган. Сочинение свободный темат, иркан темадал, не. Какой ты в жизни след оставишь, ты псона алган. И им сочинение оценка ларын білмей, его кайткан, она үш экзаменнен бесеулер алган. Мағайтадым, сочинение содержание манесіннен бесеу умай боляк ту, бесеу аляк пан дейді. Грамматикадан, может, төрту алма уляк порман, ашыпка еберген борман дейді. Аманда грамматикадан да бесеу алған екен. Екі бесеу ал, кетімсілі түскен. О заманда да бір икон не болды, неді, вызовты сақлайды үйде. Мен түспей керек пен, түспей боляк туман деп. Вызов юк кемейді. Почтальон әкетіп басқа Байысов Асанға берген. Папам Орамбетке шыққанда бір бала арасапта сізің бір письмо бізде ятады деген. Ода уже 29 августте. А анаға 1 сентябрьде оқуда болмай керек уже. Соның барып, ақам письмоды сордан алба келе, нау сүйініп, икон қардашыма кетіп. Ивановскте поездки отыртып, нау кешіп барса да сол институтқа барады. Сонда бірінші курсты оқиды, сол институтқа Харьковский высший военный авиационный училище имени летчиков имени Грицевца не келедлер, сон етіп ару оқыған балаларды барыңыз келе болса деп. Нау көтіре ойланмайтта сол. Несін мұрадыма етейін деп сонда барады, уже түскөннен соң айтады, абамға қамға білдірді айтты, ярай болса шы бір затты еті, әлі ақтымыз әші затты етіпіз деп. Оқуын етімісілі бітіріп, ол қызметін қылуды Одессаның аскершілік округында бардырады. Сөйтіп, 1986 елға дейін лейтенанттан алып майорға дейін етеді. Ең басты звенодың командирі, соң эскадрилядың басшысының орынбасары болады.
Асан Байысов оқуға ауас, білімге ұмтылысылы, қолына алған ысты қанығысылы толтырма шалысқан адем болған дейділер оның туғанлары. Сөйтіп 1986 елда ол Совет Аскерінің академиясына, сөйлігі заманда Аскершілік дипломатлық академиясына оқуға түсіп, оны да 3 елдан етімісілі бітіреді. 1989 елда Мұсадың олы Асан Байысов, генералы штабтың офицері, подполковниктің атына тиесілі болады. А 1991-94 қиынлы елларда оны тыс қыралы Югославияға, командировкаға аскер аташы кемінде ереділер. Мұннан ол туғанларына ұзақ хатлар ноғай тілінде язады. Бұ хатлар ауылдың мектеп музейінде сүріді сақланғанлар. Босниядағы бірінші аскер соғысларда бізім ердесіміз Асан Байысов Россиядың сауытлы күшілерін тешкере таған адамдардың бірісі болады. Посольствода консул болып қол өтті. Со заманда біз генштабтан мені генштабтан Фил Петр Илларионовичті немен таныстырып хатпан Аусатаник Асанман. Мен письмо до Москвы веретаним для Байысова Асана. Письмо до Аннан Москвадан генштабтан Асанга таптыратанедлер. Асан маға веретанед. Сонитып нететанек. Онан переговоры нетіп бір-бірімізге тел соғатанек. Имада бірғайтам Асанын выходной күн, бос күні күн переговор беріп. Неден Адыхабетті ұрласқан почта барып, мен соңнан Асанман сөйлейтәнім. Со хатларды маға Ноғайша яз, и ауылдың ішінде ауылда болатан, Котрез аттыда яз, Котрезін ақынан да білгім келеді деп, бек сағымақан е. Неде тәнім, со хатларды Ноғайша яз атанып, өзді 5-ші класқа шым оқыған, Ноғайша оңа соң оқайу. Эм бір ошибкада ебермей Ноғайша язады. Асан қайтып язасын, сен оқай оқсын та десем. Білмей мен тұспарма язаман, шүн язаман ма деп еші күліп язадан едім а. Ашы сол оқуға бек ұмтылысылы шалыс қыр еді. Яшауын көтіре күрес еді. Үйіне қонаққа барғанан Москваға бір картина тұрады. Картинада Денгіз, икон кеме, и не алабұрқасын ел. Пшесінен сұраймын, Люся, наузат картина, басқа тапқа ұқсыз ба былайға үлмегеді. Ана өйті, нау Асанның несі дейді сайлаған картинасы. Науын неге бар художник елдасына барғанда сайла деп картиналарын ішінен именно мына картинады алып дейді. На сурет яраған дейді. Сонан мен айтамын. Бас орысша айтқанда по-другому быть не может, он яшау сондай. Не. Сонитып күреспен яшама. Сол міне нетіп Котрезатты білгісі келіп, Котрезатқа ұмтылып. Соңғы күндерінде қасында болмады. Енді біраз яшасам, назатларды тигем деп сонитып. Қардаш қауымы туғанлары бұ айтулы егіттің ярық келбетін еске алмаған бүргінде жоқ болыр. Сосында елғысыларда, ата юртларында елсалар, байысылар, аданасылар ақында оның адем сүйерлігі, халқына, еліне алалығы ақында еге хабарлайдылар. Асанның ақынан бүргінде қамайты ме болақ, оның атын есіңе түсірмеген, оның яшауын есіңе түсірмеген. 5-ші класта математикадан оқытқама мен оны біздің мектепте оқыған. Ару оқитан еді, бек шалсатан, яс еді. 5-ші класы құтылғандан соң ол кетті Карачаевский школа интернатқа. Сонда оқып, сонда құтылып, сонда соң өзі кетіп Харьковский военный училище түсті оқымаға. Оны оқығандан соң службасын Одессада өткөрді. Ондан соң академияда құтылды тағы да. Құтылған заманда
на универлер неге Югославияга. Военный конфликт онда. Сонда барып, на икон бізім қыралдан елші болып, сондағы конфликтті баленше елтіріп, соның көтересінде ару етіп, аман есен болып, тыншылық па етіп, онда сойтып қайтып келді бізге. Ондан соң өзімнің айтқан хабарларына көрі, жазылған нелерге көрі айтама мен. Китайда икон нелермен, истребительлермен, сынас болған заманда онда да барып, онда да еңіп, ер жүзінде ол бармаған құрал, ол қайыр етпеген ер военный нелермен жоқ. Москвада тұрған заманда да, Ненетте тұрған заманда да, со икон ер жүзінде басқа құралларға да барып, икон сыйыман несімен айтылып, дүния сыйыда етіліп наға тұрғанда да, өзінің кішкейін оғай халқын обыргінді дымытқа жоқ. Ауылын ар заманда да келіп, халқа қайыр етіп, тілекпен түскен адамге де пайдасын тидіріп, сөйтіп икон қайыр етіп тұрған бізге мытылмастай затлар еткен халқа. Асан Байысов өзінің сайлаған елі үшін бірде өкінмеген, ама ауылынан ұзақлығы оның жүрегін тынышсыздандырған еді. Ауылға қайтқанында ол кеншегіне ең бастап ноғай асыларды аспаға тілейтін еді. Кесі қайным кеткісі келмейтін еді, ауылды бек сүйетін еді, қардаш қауымды, балаларды көтересінің көңіліне еткісі келіп тұратын еді. Қыдыртатын еді, аяққа кететін еді. Нетіп. И кесе саулай адамдар оны көрмей, қош көріп келетін еді. Икон адамдар. Ноғай асыларды бек сүйетін еді қайным. Сорпа ыстырма, ноғай лепшасын еттірме. Қайным білей, ымшып бүйрек еттірме, қара суық сияғын еркесе, сойынтып. Көп сойынтып ноғай асыларды бек сүйетін еді. Өзім 4 классқа шыққан бірге оқығанмын қайныммен. Оқуды бек сүйетін еді, бек оқитын еді. Нызамлы, ақылды бала еді. Класта біреу, мен мында оқыла алмаймын, мұнан кетемін деп 4 оқытылғаннан соң кетті. Анше. Ондан соң кесе саулай адамдар келетін еді. Қоңыслар нәрі жиылатан еді, стол түсіп, сол асу салып отыратан еді. Одноклассниклерімізді жиып, қой сойып, природа әкетті ойға. Стол етіп, өзі сонды отыртып, суя қарда. Қобызшы да сылап, көтір қызларда, есларда кетіп, сойтып тұрды. Сондай әдем сүйгін әдем еді. Той мейтан еді кесе, мұна бізің ауылға кеткісі келмей. Мұны әнді келеді Москвадан маға оның бірген еткен несі яссай. Бұлтырген ең мағрым маразван ауырып. Ашы, семьясы мұнда келеді, келіп, отын шайып, сойынтып, қатынайлар бізбен әдді. Альбертпен танысқан Альберттің несі, Федор. Ашы. Шесімен баласымен келіп. Кесі ұрыс ұйарға, балық ұсламаға тегілерін алып, балық ұсламаға бек сүйетінді қарма. Су ұйағарғыда айтаманды бек ауылды сүйетінді кесі. Сүйетінді қардаш қауымында, бізім лөчіп келді, бізім лөчіп келді. Бізім өзі байыз қабырға кеймен, сондатын шайтқаны. Қарындасым деймін Москвадан. Алып келдер. Өзі өсет еткен еді мені ауылыма таптырысты. Яшауның көбісін көк аспанда ұзғарған егіт ердесіміз көплеген барғыларға, сыйграмоталарға, медальдерге тиісілі болған. Олардың ең бағалысы етіп, үшінші дережелі аталық алдында үрметі үшін орденді санайтаған еді. Өзінің кеспілі, аскершілік ісілерінен басқа халқы ақында бірде ұмытпаған, мүлетін, ауылын, аданасыларын сүйуді саулай яшау бойынша сақлаған. Бәлі, елдаслар, соныман үреклерді яшайды деп аталған радиоберуіміз соңына келді. Біз сізбен аманласамыз, яқшылықпан қалыңыз.